Бірер минут бұрын жаңа ақпарат келіп түсті. Түркияның оңтүстік шығысында Қахраман Марашта 80 сағат үйінді астында жатқан екі адам құтқарылды. Жет қабатты қираған үйден аман қалғандар полиция қызметкері мен оның қызы екені анықталды. Сонымен қатар Мельбестан қаласында бүгін тағы бір қарт кісі табылды. Ол 72 сағат бойы үйінді астында 15 градус суықтықта жатқан. Әйелдің мойнына зақым келіпті, ол ауруханаға жеткізілді. Зілзаладан оның жолдасы мен балалары опат болған. Ал мына кадрларда 68 сағаттан кейін құтқарылған екі баланы көруге болады. Оны Стамбулдан келген құтқарушылар көрпеге орап ауруханаға жеткізді. Айта кетейік, шетелдерден көмекке жүздеген құтқарушы келсе де, күннің суықтығы және жиі қайталанып жатқан жер тербелістері құтқару жұмыстарына кедергі келтіріп жатыр, дейді мамандар.